Сәлем достар, сіздермен бірге Q-Life арнасы. Бүгін біз сіздермен 5 Қазақстандағы ең ерекше адамдар жайлы видеоның екінші бөлімін көретін боламыз. Видео басталмай жатып, лайк басып арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Қазақстандағы сақалды апа. Оңтүстік Қазақстан облысының Қазығұрт кенті Тұрбат ауылында 64 жасар сақалды апа тұрады. Жасы 60-ты алқымдаған ақ жаулықты ананың егіндегі қап-қара сақалы кімді де болса таң тамаша етеді. Өзбек ұлтының өкілі Мутабор Тораева сақалына ұстараның жүзін тигізбегенін мақтанышпен айтады екен. Тұрбаттықтар ол кісіні сақалды апа деп атап кеткен екен. Үнемі той-томалақтың ортасында жүретін кісі аймақта танымал екенін мақтанышпен айтады. Ораза тұтатын, намазын қаза қылмайтын Мутабор апаға егіндегі қап-қара сақалы көп пайдасын тигізген. Оның танымалдылығы соншалықты, көрші өзбек еліне жол жүргенде шекарашылар оны кезексіз құжаттарын тексерместен шекарадан өткізеді. Қазақ-өзбек шекарасындағы қызметкерлер ол кісіні қажы апа деп атап кеткен. Қазақстандық магнит әйел. Орал қаласының тұрғыны Қарлығаш Нығметова адам айтса нанғысыз дарын иесі. Ол өз бойына кез келген металл заттарды тартып алады. Қарлығаш апайымыз өзінің биоэнергетикалық қасиеті барын 20 жасында білген көрінеді. Өзімде мұндай құдіреттің барын сынықшы кейуанадан білдім. Мен өзге адамға өзімнің магниттік күшімді беру арқылы оны кейбір дертінен жаза аламын, дейді ол. Қарлығаш Нығметованың бұл кереметін Мәскеудегі ғылыми орталық толық растап, оған биоэнерготерапевт дипломын тапсырған екен. Қазақстанның рекордтар кітабына енгізілген Қарлығаш апайымыз теледидар арқылы көрсетілген аймақтар алаңында бір сәтте 8 келі темір тесекті бойына тартып алып, дүйім елді таңғалдырған еді. Қысы-жазы жалаңаяқ жүретін профессор. Алматы қаласының тұрғыны, Қазақ ұлттық университетінің профессоры Нұрғали Қойшыбаев қысы-жазы жалаңаяқ жүреді. Ол мұндай амалға денсаулығын жақсарту үшін барғанын айтады. Физика факультетінің оқытушысы профессор кезінде өкпесіне суық тигізіп, дәрігерлер үйіне қайтарып жүрген кезде өзін-өзі орниттерапиямен емдеп аяққа тұрыпты. Осылай жалаңаяқ жүргеніне 30 жыл жақындап қалған сияқты. Алматылық профессор Африкаға іссапармен барғанда өмір бойы шолақ шалбармен жүретін оқымысының шәкіртінен өзін-өзі емдеуді үйренді де сол кезден бастап жалаңаяқ жүре бастайды. Нұрғали Қойшыбаевтың бұл әдетіне қазір студенттерде таң қалмайды. Оларға ұстаздың жалаңаяқ жүруі қалыпты жағдай сияқты. Қазақстандағы ең қысқа бойлы адам. Тараз қаласының тумасы 26 жасар Азамат Есеев Қазақстанның Гиннес рекордтар кітабына елдегі ең қысқа адам болып енгізілген. Оның бойы 94 сантиметр. Азамат жоғарғы оқу орнын физика технология мамандығы бойынша тамамдаған. Қазіргі кезде Алматыда тұрады. Тараз қаласынан Алматы қаласына көшіп келуінің мақсаты өз арманын жүзеге асыру еді. Ал оның арманы өнер адам болу. Бүгінгі таңда ол бірнеше өзі жазған әндердің авторы және көпшілік жұртқа танымал. Азамат қазіргі уақытта қазақтың тойларында ән айтып өнер көрсетеді. Қазақстандық марафоншы адам. Қарқаралы ауданының тумасы, қазіргі таңда 54 жастағы Марат Жыланбаев алыс қашықтыққа жүгіретін спортшы, жүгіруден халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Және де 20 ғасырдың 90 жылдары Гиннестің рекордтар кітабына 7 рет енгізілген адам. 1991 жылы Марат Жыланбаев Европаның ең биік шыңы Эльбрусқа марафондық жүгіріспен 7 күнде жүгіріп шыққан. Ал 1992 жылы 20 күнде Қарақұм шөлін. Ал 1993 жылы 24 күн ішінде Африканың Сахара шөлін жүгіріп өткен. Сол жылы Австралиядағы Виктория шөлін кесіп өткен. 1994 жылы ақш-тың Невада штатындағы үстінен құс ұшпайтын Мохави шөліне жорық жасап, оны сәтті аяқтаған. Марат ағамыз 1992 және 1993 жылдары еліміздің таңдаулы 10 спортшыларының қатарына енген. Назарларыңызға рахмет. Егер де сіздерге видео ұнаған болса, міндетті түрде видеоға лайк басыңыздар және де арнамызға тіркелуді ұмытпаңыздар.
Сіздермен бірге болған Q-Life арнасы. Келесі видеода жолыққанша аман сау болыңыздар.